конституцияға өзгертіс енгізіліп жатқанды біз бәрін танысып, көріп, оқып шықтық. Біз оны қолдаймыз. Шынымен жақсы өзгерістер болайын деп жатыр. Еліміздің президенті, әрбір туысқандары мемлекеттік және квазимемлекеттік кәсіпорындарда жұмысқа кірмесін, үлкен лауазым алмасын деген бір жағынан қолдаймыз шынымен. Одан кейін жер мәселесі бар. Жер мәселесі бойынша жер бәріне бірдей, бәрі халықтың нышанында болғаны дұрыс деп санаймыз. 5 маусым күні референдумға мен қатысамын және барлық біздің әріптестерімізді қатысуға шақырамын. Бұл біздің азаматтық борышымыз.